Шымкентте коронавирусқа шалдыққан 38 жастағы әйел дүниеге сау балана келіп, бүгін ауруханадан шығарылды. Жағдайы нашарлаған әйелдің өкпесінің 98% зақымдалған екен. Енді Құдай қаласа, мені шығып атырым 52 күн дегенде. Балам аман есен, ішімдегі баламды аман есен алды. Мені дәрігерлерге рахмет, Айжан Мұрзайынаға, Анар ханымға, Батыр Мұрзаға, дәрігерге көптен көп рахмет. Алғысым шексіз, әуелі Алла, екінші осы кісілердің арқасы. Балам Құдай қаласа, бүгін қырқынан шығып. Дүниеге келген нәресені ата-анасы Үмітжан деп атапты. Сәби Баймахановтардың отбасындағы 5-ші бала. Дәрігерлердің айтуынша 38 жастағы жүкті әйел қалалық жұқпалы аурулар орталығына 20 сәуірде жеткізілген. Арада 4 күн өткен соң әйелдің жағдайы нашарлап, жансақтау бөліміне жатқызылған. 1-7-де ішіндегі баласының жағдайы ауыр болуына байланысты, қалалық перинаталдық орталықтың дәрігерлері шұғыл түрде кесір тілігі арқылы әйелді босандырып алған. Отадан кейін жаңа туған шақалақты дәрігерлер жылжымалы қондырғының көмегімен перзентханаға жеткізіп, қамқорлықтарын алған. Өкпесі 98% поражениесінің өсуіне байланысты тыныс алу жетіспеушілігінің 3-ші дәрежесі, гипоксияның ауыр дәрежесі және де мынау тыныс алу аппаратының көмегінің болмауына байланысты ЭКМО аппараты қосылды. Баймахановтар жатыраған бізде мынау ана мен баланың өмір сақтап қалуда республикалық деңгейде барлық көмектер көрсетілді. Және де протокол бойынша барлық жағдайлар жасалынды. Қазіргі таңда әйел өзігінен тыныс еркін демалады. Тыныс алу жиілігі 18-20 рет. Қандағы кислородтың проценті 97-98. Айта кететін жайт, науқастың өмірін алып қалу үшін дәрігерлер 2 айға жоқ үздіксіз ем жүргізді. Жадырамыздың өмірін арашалап қалған, бізге үмітті сыйлаған дәрігерлерге өмір бойы қарыздарымыз, дейді Баймахановтар әулиеті. Шынар Оразова, Давран Абдиев, Нұргелді Сәдуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.